Нұротан партиясынан облыстық мәслихатқа ұсынылған үміткерлердің тізімі жарияланды. Депутаттық корпусқа кәсіпкерлер, білім, денсаулық, өнеркәсіп саласы, үкіметтік емес ұйым мен бақ өкілдері, және ауыл шаруашылығы саласының мамандары енді. Сонымен бірге бір көп балалы ана да ұсынылды. Түркістан облыстық мәслихатындағы Нұр Отан партиясы фракциясының құрамы 60%-ке жаңарды. Орташа жасы 47, яғни 4 жылға жасарды. Қорытынды партиялық тізім теңестірілген, яғни тізімдегі 24 кандидат праймери жеңімпазы, 13 кандидат саяси кеңес бюросының квотасы бойынша бекітілген. Бұл аймақтық өкілдікті сайлаушылар санына сәйкес пропорционалды түрде қамтамасыз етуге мүмкіндік берді. Партия төрағасының мәслихаттарындағы жастар мен әйелдердің үлесін арттыру жөндігі тапсырмасы нақты іске асырылды. Яғни Нұр Отан фракциясының жаңа құрамының 27% әйелдер мен 13,5% 35 жасқа дейінгі жастардан тұрады.